Тасқал ауданында биіктігі 16 метрлік ту тұғыры орнатылды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында көшелерді жарықтандыру жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ аудан орталығындағы көше жолдарын жөндеуге қомақты қаржы бөлінді. Ал Сырма ауданында көп қабатты үй пайдалануға берілді. Жалдамалы пәтерлерде жан бағып келген жымбитлық 36 жанұя жаңа қонысқа ие болды. Қос аудандағы толымдестер туралы тілші тарқатады. Туы биік елдің тұғыры биік. Тасқалада енді биіктігі 16 метрлік ту тұғырға орнатылған көк туымыз желбіреп тұратын болады. Алдағы уақытта нысанның маңы абаттандырылып, өрнек таспен көмкерледі. Айта кетерлігі ту тұғыр жергілікті кәсіпкерлердің өз қаржысы есебінен салынды. Сондай-ақ ауданда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 6 көшені жарықтандыру жұмыстары жүргізілуде. Ол үшін республикалық бюджеттен 105 миллион теңге қаржы бөлінді. Бұл қаражатқа 20 шақырымға жуық электр желілері тартылып, 300 жарық шамдары орнатылмақ. Мердігер компания тиісті жұмыстарды тамыз айының соңына дейін толық аяқтауды жоспарлап отыр. У нас здесь работает порядка 22 человек. Қазір бізде 22 адам жұмыс істеуде, оның 13-і жергілікті тұрғындар. Бұл тек ауыл тұрғындарын еңбекпен қамту ғана емес, бақылау болып табылады. Яғни тұрғындар өздері жұмыс барысын бақылай алады. Әрбір жерде бақылау міндетті түрде болуы тиіс. Күрмеулі мәселеге айналған жолдың жайы соңғы жылдары қолға алынып, ауқымды жұмыстар жүзеге асуда. Атқарылған жұмыс көп, алда тындырылмақ істе аз емес. Бүгінде аудан орталығындағы ұзындығы 20 шақырымды құрайтын жолдар күрделі жөндеуден өткізілуде. Ауылішілік жолдарды жөндеуге жаңағы республикалық және облыстық бюджеттен 1 миллиард 700 миллион теңгедей қаражат бөлінді. Барлығы 4 жоба конкурс түгелдей бәрі өткізілді, мердігерлер анықталды, қазіргі уақытта жұмыстар басталып кетті. Екі жобамыз жаңа технология бойынша қатты жабындымен төселетін болады. Мердігер компания Айдана және Ану жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жауапты мамандар құрылыстың бел ортасында жүріп, сапасын ұдайы бақылауда. Дәл қазір біз Қалдаяқов көшесінде тұрмыз. Жоба аясында 11 көшеде жол құрылысы жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ Шежін, Скоробогатов көшелері тегістелмек. Қазір жаяу жүргіншілерге арналған жолдар салынып жатыр. Жалпы жаяу жүргіншілерге арналған жолдардың ұзындығы 3 шақырымды құраса, автомобиль жолдарының ұзындығы 5 шақырым. Сырым ауданының орталығы Жымпиты 7000-нен аса адам тұратын іргелі елді мекен. Күні кеше нұрлы жер бағдарламасы мен аудан орталығында 36 пәтерлік тұрғын үй пайдалануға берілді. Көп қабатты үйдің құрылысы өткен жылы басталған еді. Жалпы аумағы 2165 шаршы метр. Жобаға қазынадан 410 миллион теңге қаржы жұмсалған. Мердігер Батыс Котломонтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылыс жұмыстарына 30% жұмысшы жергілікті жерден тартылған. Үйдің ауласына асфальт төселіп, балалар ойын алаңы мен автотұрақ салынған. Айта кетейік, бұл осы үлгідегі алғашқы үй. Бұл яғни әлеуметтік сала жағынан осал топтар санаты, көп балалы отбасылар санаты, жетім балалар және қамқоршыдан айырылған санаты бойынша апатты жағдайда тұрған үйлер апатты жағдайда. Және де мемлекеттік және бюджеттік қызметкерлер санаты бойынша осы 5 санат бойынша беріліп отыр. Сырма ауданы бойынша 303 адам кезекте тұр осы 5 санат бойынша. Бүгінгі таңда осының 36 жанұясын осы тұрғын үймен қамтамасыз етіп отыр. Әлі де осы кезекте тұрған тұрғын үйге мұқтаж азаматшалар осы кезек ретімен осындай үйлерге алдағы уақытта да жетеді деген жоспарларымыз бар. Қоныс тойын тойлаған сырымдықтардың бірі Эльмира Имашева. Ол 6 баланың анасы. Дегенмен оны баспана мәселесі қынжылтатын. Енді міне мемлекеттік бағдарлама аясында сыры кеппеген жаңа пәтерге ие болды. Енді бейнетті жылдар артта қалды, дейді көп балалы ана. Күміс алқа иесімін, 6 баланың анасымын, 5 ер бала, 1 қыз тәрбиелеп отырмын. Қазір ең үлкен студент, қалғандары бастауыш сынып оқушылары. 2015 жылы үй кезегіне тұрған болатынмын. Бүгін осы күн қол жеткізіп отырмын. Көп-көп рахметімді айтамын. Эльмира Имашевамен бірге тағы 17 көпбалалы отбасы су жаңа пәтердің кілтіне қол жеткізді. Осы арқылы аудан орталығында тұрғын үй кезегінде тұрған көпбалалы аналардың барлығы басыбайлы баспанамен қамтылды. Сондай-ақ бұқаралық спортты дамыту бағытында ауылдық жерлерде спорт нысандарын салу жұмыстары да шырай түсті. Ауданға қарасты Аралтөбе ауылында спорт алаңқайы ашылды. Енді ауыл тұрғындарының жылдың 4 мезгілінде де спортпен айналысуына мүмкіндік мол. Спортсүйер қауым үшін Аралтөбе ауылында бұл волейбол мен баскетбол бұл бұлардың коренной жаңа спорт түрі. Сондықтан жастардың қуанышы ұзағынан болсын.
ал еліміз енді аман болсын. Осының бәрі жастар үшін істеліп жатқан шаруа. Соны құпты күтіп, құпты ұстайық. Жастар жақсы, жақсы спортсмендер шықсын Аралтөбеден. Спорттық алаң балалардың бос уақытын тиімді ұйымдастырып, дені сау ұрпақ тәрбиелеуге сеп. Айта кетейік, мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен бірқатар ауданның орталығына дене шынықтыру сауықтыру нысаны салынады. Сәйкесінше аудандардың спорттық кешенімен қамтылу көрсеткіші 100%-ға жетпек. Гүлсара Марат, Нұрсұлтан Есенғалиев, Дәурен Қажы Ахмет, Файдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.